Саламатсыз ба достар? Міне, сендердің алдарыңызда ер адамға арналған безрукавка дейміз. Қалай мен оны тоқыдым, қазір мен сізге айтып берейін. Мүмкін біреу тоқығысы келеді, бобинный пряжа дейміз ғой, сондай жіптен тоқылған зат. Кішкене айта кетейін да, мына безрукавка жөнінде. Спица номер 3 қолдандым. Мынандай әлемдегі танымал бренд деп ойлаймын. Кариаджи, 35% кашемир, 35% меринос, 30% шелк. Мынандай жіптен тоқылған. 520 грамм болды. Мынандай тағы бір кішкене жіп бар. Мына безрукавкадан қалғанда, мынандай кішкентай клубочектар 8 штук қалды. Сол 350 шығар грамм кеткен осы безрукавкаға. Номер 3-ші айта кетейін да, тағы да спицы 8 жіптен тоқылған. 8 жіпті қосып, мынандай жіңішке жіпті 8 қосып, бірге тоқылған. Өлшемі қандай? Мына безрукавка ер адамға тоқылған 54-56 размерге де сыяды шығар. Так, сосын биіктігі 67-68 сантиметр болып шықты. Мұнда енді біз 156 ілмек аламыз, 25 қатар резинка тоқимыз. Сосын 3 ілмек бір алдынан, ортасынан, артынан қосамыз. 159 ілмек болып, мынандай әдемі узормен тоқимыз. Сіз басқа узорды да қолдай аласыз. Бірақ мына узорды қарап көріңізші, ер адамның киіміне өте әдемі болып көрінеді, менің ойымша. Осындай узорға менде орыс тілінде каналым бар, Вязалкина деп аталады. Сонда кіріп қарай аласыз, мастер-класс бар, мына узорды қалай тоқитын, бірақ орыс тілінде. Сосын мына дәл осы жилеткінің описаниесі орыс тілінде де бар. Мына жерде кей кездерді түсінбей қалсаңыздар, сол каналға барып қарай аласыз. Значит, Вязалкина деген тағы да айта кетейін. Келіңіз, қош келіңіз. Өте қуанышты болам, сіз жазылсаңыз менің каналыма. Сонда мастер-класстар да болады, әртүрлі кардиган тоқимыз жақын арада 42-44 размерге. Сол, енді мына жилеткаға оралайық. Осындай узормен тоқимыз тікелей 44 сантиметр. Кімге соншама ұзындығы керек емес болса, 40-42 сантиметр проймаға дейін тоқисыз. Сосын проймада мен Ирина деген апай берген, мастерица берген формуламен есептеп, қаншама мына жерде ілмек алу керек екенін білдім. Өте пайдалы формулалар деп ойлаймын. Жеңіл болып кетті, сол формуланы қолданғанда жеңіл тоқуға болады. Әр размерге балаға тоқсаңыз да, ер адамға, әйел адамдарға бәріне сол формула келеді деп ойлаймын. Енді артқы жағына мен проймаға басқаша ілмек алдым, алдыңғы жағына басқаша. Неге мен сөйттім? Мына жерді өлшегенде кеудені 40 сантиметр болды да, ер адамда.
Артқы жағында 43 сантиметр. Көрдіңіз бе? Мына жерден шығып тұр. Осылай сол әр адам әртүрлі болады ғой. Мен тоқыған адамның арқасы осындай 43 сантиметр. Сондықтан мен әртүрлі мына жерден проймаға ілмекті әртүрлі алдым. Артқы жағынан қалай алдық? 7, 4, 3, 2, сосын 5 рет бір ілмектен алындым мына жерден. Ал алдыңғы жақтан 8, 6, 4, 2, 2, 4 рет бір ілмектен алынды. Ол жағы түсінікті деп ойлаймын да сіздерге. Сосын тікелей тоқимыз артқы жақты. Мына жерде пройма 23 сантиметр істеп. Формула бойынша 21 болу керек, бірақ мен мына жерде кішкене үлкенірек болғанын қалаймын, сондықтан 23 сантиметр істедім. Сіз 25 істеуге болады. Кім қалай киеді да жилетканы. 23 сантиметр. 22 сантиметр болғанда мына жерден ортадан 29 сантиметр ілмек жабамыз. Сосын 9 мынаяқтан 6 аламыз. Ол 6 қатардан жабылады. Түсінікті ғой да? 6 қатар. Бірінші қатарда 29 ілмек жабамыз, екінші қатарда 9, үшінші қатарда 6. Барлығын қосқанда 3. Теріс қатар бар ғой, 2-ге қосқанда ол 6 қатар болып шығады. Сосын мына жерде 29 ілмек қалады. Соны басқа булавка, жіп, немесе басқа спицаға тастап кетесіз. Мына жерде де 29. Сосын алдыңғы жағын бастаймыз тоқуға. Дәл солай тоқимыз. Проймаға дейін пройманы айтып қойдым ғой да, қалай алатын ілмектерді. Сосын тікелей проймада бәр ілмекті алып болғасын, мына жерді бастаймыз тоқуға. Бір ілмекті аламыз. Мына жерде 53, мына жерде де 53 ілмек қалады. Мына екі жақты бөлек тоқимыз. Мына жерден бір ілмектен әр қатарда алып шығамыз, 29 ілмек қалғанша. 29 ілмек қалғанда тікелей тоқи береміз, дым алмай. Мына жерде 29 ілмекті ашық қалдырамыз. Булавка дейміз, жіп дейміз, кім қалай жақсы көреді, солай қалдырамыз. Мына жерде де дәл солай тоқимыз. Сосын мына жерін 3 спица дейміз ғой, 3 спицамен жабамыз артқы жақтан. Немесе крючокпен жаба аласыз, инемен біреулер жабады, мен де жабам инемен. Мұнда әртүрлі жабуға болады. Өздеріңіз таңдайсыз, қандай способ керек сізге. Сосын енді мына воротник, горловина дейміз, мойынды тоқимыз. Бәрін бітірген соң. Мына жерден спица номер 2-ге әр петлядан, кромочныйдан емес, әр ілмектен көтеріп аламыз. Әр ілмекті. Сосын бір теріс ілмектермен тоқып шығамыз. Бір қатар уже 3-ші спица алып. Сосын 2-де 2 резинка тоқып, мына жерде ортадағы 3 ілмекті бірге қосамыз. Әр қатарда. Қосып болған соң, бұлай айналып тоқимыз, сондықтан әр қатарда мынаны алып тастаймыз. Резинка бірді-бір көшеміз. Мына жерді ауыстырып бір-бірімен 2 қатар полы резинка дейміз орысша. Соны тоқып, инемен жауып тастаймыз. Кім инемен жабай алмайды, мастер-класстар толып жатыр интернетте, тек әшейін жабуға болады. Бірақ тартып жаппаңыз. Мына жеріңіз мойыны сыймай кетуге мүмкін. Оны былай қарап қойыңыз, өлшеп, кигізіп, қарап. Сосын мына пройманы дәл солай номер 2-ші спицаға аламыз, бірақ кромочныйдан енді көтереміз. Оны қалай көтереміз? 3 кромочный көтеріп, 4-ші кромочныйдан 2 ілмек жасаймыз. 4, 5 деп.
3-4-5 солай бәрін көтеріп шығамыз. Теріс ілмектермен бір ряд тоқимыз. Теріс рядты тоқымауға да болады. Маған былай ұнайды. Сіз өздеріңіз білесіз, сразу резинка 2-2-ге бастауға болады. Мұн жерде осылай кәдімгі жаптым, ине қолданбай. Осылай болып шығады. Өте әдемі деп ойлаймын. Мына былай да жабуға болады, былай да жабуға болады. Мұн жерде осылай деп шештім да, жабам деп. Былай да өте әдемі деп ойлаймын, көрінетін. Сонымен болды, осылай тоқып шығасыз. Қиындығы мұнда ештеңесі жоқ деп ойлаймын. Тек мына жіп қолданғанда оны орау керек, 8 жіп қосу керек, сол болмаса. Басқа жіптен тоқсаңыз 350-400 метр 100 грамға осындай шамасында жіпті қолдай аласыз. Осымен болды, бәрін айтып шыққан сияқтымын. Тоқындар, қорықпаңыздар қыздар, осындай ер адамға немесе құттай балдарыңызға да болады тоқуға осындай безрукавкаларды. Сол сіздерде әдемі киімдер болып шығады деп үміттенемін. Ал мен сендермен қоштасамын. Сау болыңыз.